Ал енді менің қазір айтқым келіп жатқан нәрсе, міне сол Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның пайғамбар екендігін дәлелдейтін нәрсе ол не? Ол мұғжизалары. Мұғжиза деген не ол? Қарапайым өмірде болмайтын нәрселерді болдыру. Қарапайым өмірде, біз көріп тұрған өмірде, қарапайым өмірде болмайтын нәрсе. Мәселен, мына кітап тұр. Қарапайым өмірде бұл кітап ешқашан ұшпайды. Не болмаса бұл кітап сізге қарай бір нәрсе деп сөйлемейді. Бірақ мұғжиза дегеніміз, міне осы кітаптың ұшуы, не болмаса осы кітаптың не қылуы, сөйлеуі. Жақсы ма? Осы кітаптың ұшуы және осы кітаптың сөйлеуі пайғамбарлар тарапынан орындалатын дүние. Бұл не үшін орындалады? Ол сол пайғамбардың хақ пайғамбар екендігін баяндау үшін орындалады. Христиандарда, яхудилерде, мұсылмандарда бүкіл пайғамбарлардың мұғжизаларының бар екендігіміз білеміз. Мысалы, Муса алейхиссаламның аса таяғының жыланға айналғандығы, Муса алейхиссалам Қызыл теңізді екіге жарғандығы, Иса алейхиссалам өлген адамды тірілткендігі, Иса алейхиссалам көз көр адамның көзін барылғандығы, Салих алейхиссаламның бір тауда түйе қылғандығы. Бұны мұсылмандарда, христиандарда, яхудилерде, яғни әлемдегі 8 миллиард адамның көпшілігі бұлар не істейді? Бұлар мойындайды. Мұғжиза деген не екен? Пайғамбардың пайғамбар екендігін растайтын дүние. Бірақ осы жерде бір нәрсе бар. Өте мән беру керек болған бір нәрсе бар. Ол не? Пайғамбарлардың мұғжизасы мәңгіге қалады ма? Деген сұрақ бар. Пайғамбарлардың мұғжизасы мәңгіге қалады ма? Мысалы, Муса алейхиссаламның аса таяғын қазір мен тауып алып, сол барып Қызыл теңізді ұрсам, ол жарылады ма? Не болмаса, Харун алейхиссалам, Муса алейхиссаламның анау жаңағындай бір періштелер көтеріп келген сандығының ішіндегі қалған дүниелерін, не болмаса Сүлеймен алейхиссаламның жүзігі мен аса таяғын, мен жүзігін қолыма тағып алып, жындарға бітсем, олар келіп менің қызметімді жасайды ма? Яғни, сұрақ не? Сұрақ, пайғамбарлардың мұғжизалары пайғамбарлармен бірге тоқтап қала ма? Жоқ әлде олар мәңгіге мұғжиза ретінде әлемде жүзеге аса береді ма? Жауап. Пайғамбарлардың мұғжизасы пайғамбарлар бар кезде ғана ол жүзеге асады. Пайғамбар, мысалы Муса, өзі Мусаға берілген Мусаның пайғамбар екендігін дәлелдейтін мұғжиза. Иса, Исаның пайғамбар екенін дәлелдейтін ол не? Мұғжиза. Бүткіл пайғамбарлар тірі кезінде не істеді? Мұғжиза көрсетті. Қазір мен Мусаның таяғын ұстап алып, Қызыл теңізі бар 10,000 рет ұрсам да ол теңіз не істемейді? Ол екіге жарылмайды. Неге? Ол теңіз не үшін жарылған еді? Мұсаның пайғамбар екендігін дәлелдеу үшін жарылған еді. Ал ол теңіз қазір маған не үшін жарылу керек? Өйткені мен кім емеспін? Мен пайғамбар емеспін. Ондай болса, пайғамбарлардың бүкіл мұғжизасы сол қалпында қалды. Қазір ол қайтадан екінші рет қайталанбайды. Және пайғамбарлармен ішінде біздің пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам және басқа пайғамбарлардың не айырмашылығы бар? Айырмашылығы басқа пайғамбарлар бір қауымға бір миссияны орындау үшін келген. Бір қауымға бір миссияны орындау үшін келген. Және ол өтіп кетуіменен ол өзінің алып келген жұмысы не тоқтайды, не болмаса оның артынан бір пайғамбар соны келіп жалғастырады. Не тоқтайды ананың жұмысы, не болмаса бір пайғамбар келеді тағын артынан тұрып оны не істейді? Жалғастырады. Бүткіл пайғамбарлар солай жүзеге асқан. Мысалы, Муса алейхиссалам дәуірінде Харун алейхиссаламның болуы, Шуайб алейхиссаламның болуы деген сияқты. Мәселен, Яқуб алейхиссалам, Яқубтың баласы кім? Юсуф алейхиссалам, Яқубтың баласы, Исхақтың баласы, Исхақ кімнің баласы? Ибраһимнің баласы, әке бала пайғамбар болуы. Яғни бір дәуірдің өзінде бірнеше пайғамбарлардың болуы. Мына пайғамбар кетсе, мына пайғамбар соның жұмысын жалғастырады. Бұл Иса алейхиссаламға шейін жалғасты. Бірақ Иса алейхиссалам дүниеден өткеннен кейін дегеннің мағына Аллах Тағала Иса алейхиссаламды көтергеннен кейін Иса алейхиссалам өлген жоқ. Ол мұсылмандардың кітабында да өлмегендігі жайында, христиандардың кітабында да өлмегендігі жайында оның мағлұматы бар. Иса алейхиссаламды христиандар өлді деп айта алмайды. Себебі өлді деп айтатын болса, олардың кімдері өліп қалады? Құдайлар өліп қалады. Дәті бармайды айтуға. Қалай өздерін құдайын өлтіреді олар? Ал егер де өлді деп айтатын болса, ол кім болмай қалады? Ол құдай болмай қалады. Біздің алдымызда да, яхудилердің, христиандардың алдында да Иса алейхиссалам өлген жоқ. Біз не дейміз? Біздің сенім бойынша мұсылмандар Аллах Тағала Иса алейхиссаламды жерден көкке көтерді. Жақсы. Және қиямет қайымға жақындағанда ол не істейді? Қайтадан түседі. Мұсылмандардың алдында да, христиандардың алдында да осы нәрсе бар. Жақсы ма? Енді пайғамбар Мұхаммед саллаллаху Иса алейхиссаламның осы өмірден кетті. Арада біраз уақыт бойы, мәселен, пайғамбарымыз 574 дүниеге келді ме?
500 дүниеге келді тағына, 41 жасында, 40 жасында пайғамбарлық келді. Сонда 610 жылы ма? А 11 жыл. 611 жыл. Әлемде 611 жылы пайғамбар келді. Ондай болса осы 611 жыл бойы әлемде пайғамбарлар баяғыда жүрген сияқты жүрген жоқ. Бұл уақытта тоқтады. Пайғамбарлықтар, мұғжизалар, баяғы әңгімелер, темалар, тақырыптар тоқтады. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пайғамбар болып келгеннен кейін басқа пайғамбарлардан ерекшелігі бұл кісі алдыңғы пайғамбарлар сияқты біреуінің артынан бірінің жұмысын жалғастырып кету үшін емес. Аллах тағала бұған сол пайғамбарлардың діндерінің бәрін толықтырушы, қағидаларының бәрін толықтырушы қолына бір заңнама берді. Құран деген. Заңнама берді тағыны, оның жұмысы не болды енді? Осыдан мына жаққа қарай 611 жылдан мына жаққа қарай қанша жыл болады? Қазір 2024 па? 2024 болсын, 2300 болсын, 2400 болсын, 2500 айырмашылығы жоқ. Қанша болса да, сонша уақытқа пайғамбар қып жіберілді. Иса 33 жаста болған болса, 33 жыл пайғамбарын атқарды. Муса, мысалы, 80-90 пайғамбарын атқарды. Мысалы, Нух 1000 жыл болса, 1000 жыл пайғамбарын атқарды. Бірақ мәңгі атқарып жатырмын пайғамбарлықтарын? Жоқ. Мұғжизалар сонымен тоқтады. Бірақ пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның басқа пайғамбарлардан ерекшелігі, бұл кісіге сондай бір нәрсе берілу керек еді. Ол нәрсе пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам 63 жасында дүниеден өткеннен кейін де оның пайғамбарлығын дәлелдеп тұру керек. Түсіндіңіз ба? Өйткені мұғжиза пайғамбардың тірі кезінде оның пайғамбар екендігін дәлелдейтін нәрсе. Ал Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам қиямет қайымға шейін бәленбай 1000 жылға пайғамбар болып жіберілген болса, оның мұғжизасы басқа пайғамбарлар сияқты тоқтап қалу керек па? Жоқ. Неге? Өйткені кейінгі келген адамдар сол Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның қолындағы нәрсенің хақ екендігін білу үшін оларға не керек? Мұғжиза керек. Мұғжиза деген нәрсе не ол? Қарапайым өмірде жүзеге аспай жатқан нәрсенің жүзеге асуы. Осы нәрсе керек. Сол үшін де Алла субхана ва тааля, енді сөзімізді біздің тақырыбымыз бұл емес болғаны қатты ұзартпайық. Алла субхана ва тааля пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға басқа пайғамбарларға берілмеген арнайы басқа пайғамбарларға берілген мұғжизалар сияқты мұғжизалар берді. Айдың жарылуы, не болмаса қолдарының арасынан судың шығуы, жердегі ағаштың жерді жыртып келуі, бұның барлығы басқа пайғамбарларға берілген сияқты мұғжизалар берілді. Бірақ басқа пайғамбарлардан ерекшелеп тұратын тағы бір мұғжиза берді оған. Ол не? Ол Құран. Қане Құран міне Фатихадан басталады, Насдан бітеді. Ол Құранның мұғжизалығы неде? Ол Құранның мұғжизалығының бірнеше тарапы бар. Соның бір тарапы ғылыми тарапы. Неге? Алла субхана ва тааля заман өткен сайын адам баласын дамитынын білді. Заман өткен сайын адам дамиды, қоғам дамиды, адам баласының ой өрісі үлкейеді, кеңейеді, ғылым білім дамиды, физика пайда болады, математика пайда болады, астрономия пайда болады, анатомия пайда болады. Түрлі-түрлі ғылым білім дамиды. Түрлі-түрлі ғылым білім дамығаннан кейін баяғыда қойылған бір заңдылықтар, яғни 1400 жыл алдын қойылған заңдылықтар жазылған еңбек қалама арадан уақыт өткен сайын ол не істейді? Ол ескіреді. Мысалы, географияны алыңыз. Осыдан 500 жыл алдын жазылған география мен қазір география сай келе ме? Келмейді. Биология осыдан 500 жыл демей-ақ қойыңызшы, 50 жыл деңізші. 50 жыл алдыңғы биология мен қазіргі биология бір-біріне сай келмейді. 50 жыл алдыңғы астрономия мен қазіргі астрономия бір-біріне сай келмейді. Анатомия мен қазіргі анатомия сай келмейді. Ондай болса пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға сондай бір нәрсе берілу керек. Замандар өтсе де ол ескірмеу керек. Және замандар өткен сайын оның хақ екендігі жүзеге шығу керек. Ол не болды? Ол Құран болды. Құранның мұғжизалығының бір көрінісі бұның ішіндегі бар болған ғылым білімінің нүктелері. Бұның ішіндегі бар болған астрономия, бұның ішіндегі бар болған биология, бұның ішіндегі бар болған анатомия, бұның ішіндегі бар болған география. Біз иншалла болашағымыз сабақтар түсіреміз. Географияға қатысты, анатомияға қатысты, астрономияға қатысты, биологияға қатысты, иншалла физикаға қатысты, химияға қатысты, Құранның ішіндегі бар болған мағлұматтар. Бұл Құранның қиямет қайымға шейін пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға мұғжиза ретінде қалдырылғандығын білдіреді.